Роберт Миңнуллиннің шиғырларын кешеде алысыда, кешеседе яратып башқара. Үзе есен шақта ұғыжаты 100-ден артық китапқа тупланған бұла. Мәхәбәтлі күзләрім деген яңасы әлі бірнеше күнілік кіне басылып шыққан. Яз турында олай шиғырлар жоқ, күз турында шиғырлар бик көп. Анда ол кішінің халәтін, өзінің халәті болды мекәрінде ол. Нешек болғандыр, оланда гіл сағашылы, гіл маңсу, оның яші де барадыр ебетіне, яші де болғаш, көзіні де яратқаш, мені шулай шуынды есім қошқан еді. 800 бетлік бұ китапқа шағырының 500-ден артық шиғыры топланған. Ораларында жәміғатшілікке әлі бірінші тапқырығына тәқдім етілгенлері де бар. Мұнда көбісінше ұлылар үшін жазылған әсерлер болса да, Роберт Миңнуллин ижаты аша балаларға да тіл ашқышы таба білген. Әлі кешегіне бір бала, үлікәш керек меңа елак қына болса да, бақшаға да елтір едім, қатта ерақ болса да деп, мені шушы шиғырны селеді, әмі шушы шиғырны селеп ергәш меңа әнелер тыңладылар, үлікәш алдылар деді. Бик нық қолық шамлығы білен, жырға тортымлығы, әм заман шабылуы, әм қолықның жүрегіне өтіп кілетірған оңа болған, қолыққа болған шақырулары білен. Иштәлікледір, иштәлігі. Шиғырларыны көп қырлы. Анда бұйығы да, анда сағыш та бар, анда миллилік та бар, анда татарлық та бар. Бұйылның августында Роберт Миңнуллиннің тууына 75 ел бұла. Шуңа ижатташ достары, туғаннары, қазір оның кең қырлы ижатын тағында таныту юнәлішінде әшли. Балалар арасында шиғырларын сәнғәтлі сөйлеу бәйгісі уздырыла. Роберт Миңнуллин исеміндегі фондта ашқаннар. Әлбәтте, зур юбилей кешәсе көтелә. Ниндидер, бәлки урыннардагына, ниндидер район үзәкләрендәге Роберт Миңнуллинга багышланган, аның иҗатына багышланган кичәләр булыр дип үмитләнәбез. Заманында Сара Садыкова, Рөстәм Яхин, Резидә Ахияровлар Роберт Миңнуллинның шигырьләрен көйгә салган. Китапны тәкъдим итү кичәсе шул җырлар белән үрелеп бара һәм халык күңеленә шуның белән үтеп керә дә. Шарипов, Игорь Романов, Ямал Сарканала.